Бразилия ғалымдар денге безгегімен күрес мақсатында Рио-де-Жанейрода ондаған мың масаны қала көшелеріне жіберді. Бұл жәндіктерге осы аурудың тарауын тоқтататын бактерия жұқтырылған екен. Сөйтіп зерттеушілер масалар уақыт өте келе көбейіп, популяциялық басымдық ететінін үмітті. Ал мұның нәтижесінде Бразилияда денге безгегінің таралу қарқыны баяулауы тиіс дейді мамандар. Олар бұл жобаға 2012 жылы кірісіпті. Дәл осындай тәжірибе Австралия, Индонезия мен Вьетнамда да жүргізілуде.